Бүгінде Шымкент қаласында 100-ден астам этнос өкілдері өзара тату тәтті өмір сүріп жатыр. Олардың әрбірінің алаңсыз еңбек етуіне мүмкіндік жасалған. Қаланың әлеуметтік-экономикалық тұрғыдан өсуіне үлес қосамын дегендеріне де әрдайым жол ашық. Мәселен, осы жылы түрік этномәдени бірлестігі талай мұқтаж жанға қол ұшын созған мақтана мәлім етті. Біз әрдайым тұрғындардың ұлтына қарамастан мұқтаж жандарға барынша қайырымдылық көрсетуге тырыстық. Бұл бағытта ауқымды жұмыс атқардық. Орталықтың игі бастамаларына Түркия кәсіпкерлері, жергілікті түрік кәсіпкерлері, қалталы азаматтар және бай болмаса да артық қаржысын жұртпен бөлісуге дайын тұратын жүрегі таза жомар азаматтармен жұмылдырылды. Соңғы 10 жылда 210 миллион теңгеден астам сомманың қайырымдылық көмектері мұқтаж азаматтарға ұсынылды. Атап айтқанда Қызыл Ағаштан бастап Қарағанды, Сарағаш, Ордабасы, Мақтарал су тасқындарына, жетім үйлеріне, мүгедек науқас жандарға, мектеп балдарына, үйсіз күйсіз шарасыз қалған үш отбасыға үй салып бердік. Пандемия кезінде дәрі-дәрмек, 20 мыңнан астам маска және азық-түлік таратылып берілді. Этномәдени бірлестік өкілдері қалаға инвестиция тарту жағында қолға алғандығын әкімге жеткізді. Кәсіпорындар құрып жаңа жұмыс орындарын ашуды мақсат етіп қойғандарын айтты. Қала әкімінен қолдау күтетінін жасырмады. Қолдауыңыздарымен, ұсыныстарыңыздарын қолдаймыз. Шешу мәселелері шешілетін мәселе, енді нақты тікелей сөйлесетін егерде инвесторлар болса, бұларға шын дейміз. Инвесторлерге қолдау көрсету ол бірінші біздің әкімшіліктің міндеті. Ол біріншіден қалаға қанша салық алып келеді, екіншіден жұмыс орны ол бірінші бастама. Ол үшін оның қаланың көркеюіне де үлес алады. Айта өтейік, қазіргі таңда миллионды шаһардың 66%-дан астамын қазақ ұлты, 18%-ға жуығын өзбектер, 9%-дан астамын орыстар және 6,5%-ын өзге этностар құрап отыр. Қалада 16 этномәдени бірлестік жұмыс істейді. Олар жыл сайын өзінің тілі мен мәдениеті және дәстүрі күндерін атап өтеді. Ботагөз Абдилел, Антон Семенов, Саят Асанханов, Нар Ньюс.